Лол, кек, чебурек, Зермен мен Нұрланбек. Достар, бүгін мен 24 сағат няня болам деген видео түсіретін болам. Және де маған оларды қарап қойсын деп айтты. Бүгін енді мен соларға няня болатын болам және де барлығын видеоға түсіремін. Достар, сразу лайк басып қоямыз видеоға. Қандай звук шығып жатыр, ей? Ей, қосқа землетрясение басталып кетті жатыр ма? Не отыр, ё-моё? Да ну, ема. Кім, ей? Кім, ей? Ей, не болды? Түртіп отыр ғой біреу, достар. Кім? Кіріңдер. Ема. Не істе, жүгіріп келатсыңдар ма? Иіс күлтек қой. А, достар, балалар, сәлемдесіп қойыңдар подписчиктермен. Сәлем, достар. Достар, бүгін, короче, енді мен осыларға няня болатын болам. Блин, неге қатты жүгірдіңдер? Мен ана жақтан естілді ғой кәдімгідей жүгіріп келе жатқандарың. Потому что мама бізді жіберген ана жерде. Иә, достар, айтпақшы, мамалары деген қонаққа кетіп қалды, а мен оларды енді қарайтын боламын. Мамалар түнде ғана келеді. Сондықтан да енді қазір қарайтын боламын, достар. Үйде ешкім жоқ. Қарын, арынды, қарын. Ей, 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 ей. Тыныш, тыныш, балалар, тыныш, не істеп жатсыңдар, ей, үйдесіңдер ғой, көршілер бар еще. Қарындарың ашып кетті ма, не? Жүр онда, тамақ ішіп, тамақ берейін сендерге. Ойбай. А? Киініп алайық. А, киініп алыңдар, айтпақшы, мектептен келатсыңдар ма, не, дышы болды ма, не? Барыңдар, киініп Менде алыңдар. футболка. А, уже киініп алдыңдар ма? А, дышының киімдері ғой, ә? А? Киім, киініп алыңдар, давай, киініп алыңдар тезірек. Достар, келгендеріне бір минут болды всего лишь, уже басым қатып кетті ғой, ё-моё. Қазір енді келесі сағаттарда не болады екен, мен бұларды кәдімгідей қараймын. Бұлар дейтін вообще андай мықты көп шулайды, достар. Жо, балалар, тәтті жегілерің келе ма? Иә. Онда біріншісіңдер картоп жеу керексіңдер, содан кейін ғана тәтті беремін сендерге. Ей, осы. Да, давай ма? Келесі. Нұртай, не жейсің? Камераға бірдеңе айт. Тамақ, тамақ, тамақ. Картошка. Тамақ, А? Картошка. Ау? Картошка. тамақ. Не дейсің? Картошка. Тартоп. Кокошка? Тартоп. Дальтошка? Тартоп қой, тартоп. Торт? А, торт, торт, иә. Торт? Торт жоқ. Айран жейсіңдер ма? Жо, балалар, тамақ жейсіңдер ма? Так, онда все, картоп пісіріп қойдым сендерге. А? Ей! Қалай сонда, фу, ей, мен сонда. Тыныш, балалар, шш, достар, мен басымда қатты нәрсе. Тамақ ішкілерің келсе, ойбай, кәмпит жегілерің келсе, тамақ жейсіңдер бірінші. Картоп. И не надо мне никакой. Сендер ма? Мен злой няня боламын онда сендерге. Тамақ ішпесеңдер. Болды, все, тыныш. Міне, міне, міне. А мына Нұртай тұр. Не надо мне. Отыр. Отырыңдар. Отырыңдар тыныш. Мә, Рами. Үй! Мә саған. Эй! Күлкі. Ей, ей, ей! Сен не ауызбен ішіп жатсың, а? Не істеп жатсың? Болмайды ауызбен ішуге. Ей, болмайды, отыр, ауызбен ішпей. Қазір беремін ғой мен сендерге тамақ. Міне, картоп пісіріп қойдым мама деген. Так, достар, мен тарелкаға салып берейін, әдемілеп, кәдімгідей. Балалар көп жемейтін шығар. Сондықтан да осындай кішкентай тарелкаларға қазір салып беретін боламын, достар. Міне. Тыныш, тыныш. Балалар, салам дегенде сендер уағалейкум салам дейсіңдер, түсіндіңдер ма? Ей, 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 қазір салам, салам тамақ. А? Уалихан дей ма? Уалихан не қатысы бар? Все, қазір мен тамақ салатын боламын. Осындай. Ет жейсіңдер ма? Ет? Ет жемейсіңдер ма, не? Ладно. Достар, картоп салайын онда просто. Ет салмаймын, ет жемейді дейді, короче. Мә, мына жерде май көп. Лама, лама печенье. А? Печенье. Лама печенье. Печенье? Иә. Қандай печенье бар, білмеймін. Мә, мынандай печенье дейсің ба? Иә. Достар, міне дайын болды. Мә, балалар, мә, саған. Ей, печенье жеме дедім ғой сендерге тамақтан бұрын. Тамақтан кейін жейсің дедім ғой. Да ну, да ну, өтірік соқпа. А? Дану Гүлбану, өтірік соқпа. Дану Гүлбану білесің ба, болды. Замбек аға, рахмет, дәмді тамақ. А, ас болсын, ас болсын, балалар, тамақпен. Нанмен ұрыңдар, ұрыңдар, нанмен ұрыңдар. Нанмен, нанмен жеңдер, нанмен. Нанмен. Давай, Нұртай нанмен жейді. Молодец. Болды, достар, қазір тамақ жеп болғасын көретін боласыздар. Е, балалар, болдыңдар ма, жеп таусыңдар ма, наконец-то? Все, болды онда, давайте тұрыңдар. Давай, мына жерге апарыңдар. Мен посуда өзім жуатын боламын. Давай, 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 апар. Тез, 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 апарсыңдаршы, балалар. Тойдыңдар ма, ұнады ма тамақ? Я. А? Жоқ. Ұнамады ма, не? Я, маған ұнамады, бірақ. Кәмпит. А, ет ұнамады. Кәмпит қазір магазинге барамын. Все, болды, мына столды өзім жинаймын. Все, балалар, қолдарыңды жуыңдар, бар. Дейсіңдер? Е, қайдағы вечеринка, қумаңдар, балалар. Бар, ей. Ей. Бар, бар, бар. Бар, ей. Все. Ей, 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 не істеп жатсыңдар, ё-моё? Балалар, не істеп жатсыңдар? Шуламаңдар. Ей, ей, шашпаңдар үйді, ё-моё. Достар, қазір көретін боламыз. Достар, қазір көретін боламыз, олар шулай ма, шуламай ма. Все, балалар, мен телефон қойып кетемін мына жерге, шуламаңдар, иә, пожалуйста, шуламаңдар, иә. Давай, қойып кетейін. Все, балалар, шуламаңдар, тыныш отырыңдар. Достар, бәрі сатамыз. Достар. Ей! Балалар, тыныш, біреу келді, балалар. Шш, біреу келді. Нұрландар. Не болды айқайлап шығып? Балалар шулап жатыр, ә? Өндірші. Шулап жатыр, шуламаңдар, әне, мама келді. Ей, балалар, неге шашып тастадыңдар? Жинаңдар тез. Не мынау, ей, жина. Қуасыңдар ма, ей? Неге шашасың, а, сұлу, ей? Сұлу, неге шашасың? Қалай мен емес, камерадан қарайын, осы сен кім шашқан, а? Емес, бұл емес, бұл прикол. Камерадан көремін онда, түсіндер ма? Е, не? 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 Ей, не болды саған, ей? Не? Ей, не? Ей, қумашы. Ей! Мә саған. Ей! Ей! Ай, ай! Ай! Ау! А, қуасы! Қуасыңдар ма? Не істеп жатсыңдар, ей? Е, мынау не жеп жатсың? А? Мен еще мен бокс үйрендім. Бокс үйрендің ба? Иә. Все, балалар, онда давайте-ка мен магазинге барып қайтайын, сендерге не алайын? Сладкий. Менің любимый. Чипсики. Чипсы. Чипсы, чипсы емес. Чипсы емес, шаймен ішетін бірдеңе аламын. Чипсы. Е, былай тұрыңдар. Чокопай, чокопай. Чокопай. Чокопай? Аха. Болды, мен магазинге барамын, иә? Давайте. Достар, міне, мен заттарды алып келе жатырмын, балаларға кәмпит, тәттілер алып келдім. Қазір енді үйге барып көретін боламыз. Достар, кірейік. Давайте, балалар, ашыңдар, давай. Жей беріңдер. Мен Орео. Же, түсірмеңдер бірақ. Әкел, ашып берейін, әкел. Ұста, ұста. А мен сурет көріп жатырмын. Түсірмеңдер, пожалуйста, иә. Орео. Все, балалар, давайте жей беріңдер. Түсірмесеңдер, ей, не істеп тастадың? Жыртып тастадың ғой. Так, жырта бер. Так, ашыңдар. И чокопайды алыңдар, мә. Все, болды, балалар, давайте жеңдер. Маған да қалдырып қойыңдар, е, біреуін, давай. А? Мен болды. Скин? Иә. Все, балалар, давайте кел, тамақ ішейік. Давайте тәтті жеңдер. Достар, мен тәтті алып бердім. Все, болды, балаларға чокопай, всякий Орео алып бердім. Че, күшті, ұнап жатыр ма? Иә. Няня күшті ма мен? Иә. Болды, балалар енді ойнай берсін. Ал қазір не істейміз? Ойнаймыз, может, бәріміз бірге? Прятки? Прятки ойнаймыз ба? Че там, балалар, дайынсыңдар ма прятки ойнауға? Тығылыспақ ойнаймыз ба? Иә. Ойнайсыңдар ма тығылыспақ? Иә. Точно? Точно. Все, давайте онда кім санайды, кел, чингачук жасайық. Чингачук. Чингачук. О, ұтылып қалды, сен санайсың, все, давай. 50-ге шейін сана, біз тығылайық, давай. Жүр, тығыламыз, тығыламыз. Мына сен санайсың, иә? Все, бастар, ана жаққа бар, сана. Ей, сөндірме, сөндірме. Қумашы, сөндірме, жарық, жарық үйде, қорқ. Мен 50-ден шейін анау. Санайсың. Сана давай, 50-ге шейін давай. Баста. Бір, екі, Все, все, достар. Все. Қайға тығыласыңдар, ей, балалар? Қайға тығыласыңдар? А? Қайға тығыласың? Тиз, тиз, тиз. Туалетке тығыласың ба? Все, давай, свет сөндірейін ба? Свет сөндірейін ба? Давай. Достар, ванныйдың ішіне тығылайын деп жатыр. Е, давай, давай, тиз, болшы. Достар, мен, короче, мына шторының артына тығылатын боламын. Ой. Ой! Ё-моё! Блин! Кім, бәрін тауып алдыңдар ма? Сол бірінші. Оу, ё-моё, достар, мен екінші тапты, хотя бы бірінші тапқан жоқпын. Нұртай қайда? Тауып алдың ба, не? Ё-моё. Все, болды. Не істеп жатсың? Тағы бар ғой, иә. Не мынау? Не мынау? Ой, е, болды, қойшы, кетші, мынау кетші бар. Мынау кетіңдерші бар, ей. Не істеп жатсың, ё-моё? Мә онда. О! Болды, достар, бізде осындай видео шықты. Лайк басып кетіңдер, күшті няня ұнады ма сендерге? Ей, қолдай қойыңдар, достар, давайте, пока, достар. Нұрланбекті комментарий жазыңдар. Фу, Нұрланбек.